Ботай дейтін әулие атамыз Алжан Танатынан, Қаракесек руынан Алжан тайпасы Танат аталығынан. Бұл атамыз әулие болған ғой. Жас келіндері босана алмай жатқанда келетін болған атамызға. Сонда атамыз қамшыны қолына алып, бұл қайсысы бала шыққысы келмей жатқан деген кезде тек сол кезде дейді, жас келіншектер босанады дейді. Жоқ, үйінде отыр. Өз үйінде отыр. Ал егер де қиналып жатса дейді, сол кезде атқа мінеді дейді. Сол үйге барып, үйдің жарын ұрады дейді. Шық деп. Сол кезде босанып кетеді дейді. Сонда бірде дейді, атамыз демалып жатқанда үйінде дейді, ауласына тайлақ кіріп кетеді дейді. Сонда ауылдың адамдары қорқып атамыздың әруағынан кіре алмайды дейді ауласына. Бір жас келін түскен екен, келін болып ауылға. Ботай болса, өз-өзіне ботай болсын дегенде кіріп барған шығарам деп тайлақ. Сол кезде тек кірген кезде аттағанда аяғын аузы қисайып кеткен дейді ғой. Осындай әулие атамыз болған. Кейін кешірім сұрап, қайтадан ауылдық орнына келген. Иә. Дұрыс. Осы жатқан біздің атамыз. Ботай атамыз. Енді бұл Қаракесек руы Әлжанның тайпасынан шығады бұл. Әлжанның тайпасынан шығып тұр, Досқұлының баласы дейді. Досқұлының баласы Ботай ғой. Ботанай уфат болды дейді. 71 жасында. Белгіні қойған балалары дейді.